Ана мені дүниеге әкелген, ақ сүттен нәр алып өсіп, балалықпен қанша тентек болсам да, мейіріммен барлығында кешірген. Айым соңғы, күнім соңғы жан анам, ақ тілекті біздер үшін арнаған. Ренжітіп мұны айтпаймын ешқашан, қадіріңді ұмытпаймын анашым. Шеше, сен бақыттысың жамағын, жай түсіп жатқанда да қуамадым. Тәңірімнен мен едім осырағаным, сондықтан жамағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасындамын. Өлмеймін мен өзінде асылданмын, таусы өз-өзінен шашылмағын, байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасына, өзің кепіл тот басып, тоз басыма. 2 жыр жазам саған, бірін арнап, шеше деп жаздым олы сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді, аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше, сен бақыттысың, тербете бер, қыбатағдай елген бесігіңді. Анам менің аялаған ақ гүлім, анам менің бақытым мен шаттығым, анам менің өмірдегі тілегім, анам менің кеудемдегі жүрегім. Егер сен мен қасымда болмасаң, бұл өмірде қалай ғана жүремін. С кем мы встречаемся, придя на белый свет, так это наша мамочка, ее нет. Жизнь вокруг нее вращается, весь мир ею обогрет. Действительно, она старается нас уберечь от бед. Она опора в доме, хлопочет каждый час. И никого нет, кроме кто так любил бы нас. Анашым ақпағым, өзім жайлы тақпағым, өзім жайлы әнімде арнадым саған бәрімде. Әке сүйді аялаған, ақсырт берген апатайым, ана деген асылжан, құрмет көрген қасырдан. Ана сенің ақ жүрегің, мейірімнің мекені, балам түгіл, далам түгіл, бәрі сыйып кетеді. Бірақ тамшы ақ сүтіңнің табылар ма өтеуі? Ана сенің әлбиіне қандай әуен жетеді?